Сәлем құрметті достар, бұл Астро KZ және біз күзді аяқтап жатырық. Алдымызда келе жатырған күздің соңғы аптасына арналған апталық толық жұлдызнама. Бұл өте маңызды кезең. Тек бір апта емес, негізі қарашаның соңғы 10 күнін алуға болады. Себебі бұл 10 күннің ішінде аспанда 3 планетаның өте үйлесімді трины конфигурация жасайды. Бұл Венера, Плутон және Нептун планеталары. Сонымен қатар күзде аяқталып жатыр. Оның үстіне жаңа ай да туды. Қазір жаңа айдың әсерін кейбір адамдар өздерінде сезіп жатырған шығар. Бұл неге өте маңызды кезең? Бұл қазіргі аптада болатын нәрселердің барлығы кездейсоқ емес. Себебі біздің эмоциялар, көретін түстеріміз, кейбір адамдармен кездескеніміз, кездесіп қалулар, тіпті орын алатын әңгімелер барлығы бір ерекше мәнге ие болады. Яғни бұл кезең біздің жүректің энергиясын, рухани жағынан қанша терең адамбыз және кейбір біздің жасырын сезімдерді оятатын болады. Тіпті өзімізден жасыратын немесе қабылдай алмайтын сезімдер оянуы мүмкін. Бұл конфигурация бізге жанымыздың ашылуын, күтпеген бірақ тағдырлы түсініктермен инсайттар келеді деп айтуға болады. Сонымен қатар жүректі терең қозғайтын тағдырлық сезімдер, кездесулер, яғни тағдырыңызда үлкен бір рөл ойнайтын адаммен деп айтайық, немесе өмір бағытын өзгертетін адаммен, немесе өмір бағытын өзгертуі мүмкін, рухани серпіліс әкелуі мүмкін. Толығырақ қазір әрбір күнге тоқталайық, одан соң әрбір әрине белгіге де тоқталамыз. Сондықтан видеоны соңына дейін тыңдаңыз. Бірінші күні дүйсенбі 24 қараша. Бұл ай тауешкі белгісінде қозғалады. Барлығымызды тәртіпке, жауапкершілікке және нақты әрекетке шақыратын болады. Бұл күні энергияңызды жұмысқа бағыттап, шоғырлануыңыз күшейеді. Өткеннен қалған аяқталмаған шаруалар болса, соларды реттеуге жақсы уақыт және оларды дұрыс жолға қоюға да мүмкіндік туады. Салқын қанды ойлау қазір артық эмоциядан аулақ болуға көмектесетін болады. Және асығыс шешімдер қабылдамасаңыз өте жақсы, өйткені олар кейін өкінуге әкелуі мүмкін. Екінші күні сейсенбі күні 25 қараша. Ай планетасы су құйғыш белгісіне ауыса бастайды. Күніңізді байланысқа, қарым-қатынасқа және ақпарат алмасуға бағыттайды. Күтпеген жерден жаңа идеялар тауып, оларды жүзеге асыруға үлкен бір шабыт аламыз. Достармен немесе әріптестермен кездесу пайдалы болады. Өйткені жаңа ұсыныстар немесе мүмкіндіктер солар арқылы келуі мүмкін. Және келіссөздер мен ресми әңгімелерде де өте қолайлы сәт келеді. Сізге қажетті ақпарат тез келіп, кез келген сұраққа нақты жауап ала аласыз. Үшінші күні 26 қарашада, сәрсенбі. Бұл аптадағы ең үйлесімді және өнімді күндердің бірі басталады. Осы уақытта 3-ші күннен бастап Марс планетасының қолайлы аспектісі біздің барлығымызға күш-қуат береді және жоспарларымызды еш қиындықсыз орындауға мүмкіндік әкеледі. Егер жақын адаммен немесе серіктестеріңізбен маңызды әңгіме өткізу қажет болса, дәл осы күнді таңдаған дұрыс. Өйткені барлық мәселелер өзара түсіністікпен шешіледі. Сонымен қатар жол жүру, сапар жоспарлау, жаңа келісім жасау және жұмыста келісімге келу үшін тамаша мүмкіндік туады. Кез келген диалогтар, яғни адамдармен сізге оң жағынан нәтиже береді. Төртінші күні 27 қарашада, бейсенбіде. Бұл күні энергия күрт құбылып, сіз күтпеген жағдайларға тап болуыңыз мүмкін. Техника жиі бұзылып, жоспарлар аяқ астынан өзгеруі мүмкін. Сондықтан барлық құжаттарды, электронды файлдарды немесе маңызды хабарламаларды сақтықпен сақтаған жөн. Көңіл күйіңізде бір сәттен екінші сәтке ауысып, белгілі бір тұрақсыздық байқалады. Қаржылық мәселелерді кейінге қалдырған дұрыс, өйткені бүгін дәл шешім қабылдау қиын болады. 5-ші күні, жұма, 28 қарашада. Ай планетасы балықтар белгісіне өтеді. Күнді терең эмоциялық, шығармашылық және рухани энергиямен толтыратын болады.
сізге бұрын болмаған шабыт келуі мүмкін. Сондықтан өнер, музыка, жазу немесе шығармашылықпен айналысуға өте қолайлы уақыт. Интуицияңыз ерекше күшейіп, тіпті түсіңіз арқылы маңызды ақпарат алуыңыз мүмкін. Сатурн планетасының тік қозғалысқа қайтуы бірнеше ай бойы тоқтап тұрған маңызды істің қайта қозғалуына себеп болады. Бүгін жан әлеміңіз жұмсарып, сіз өз сезімдеріңізді тереңірек түсінетін боласыз. 6 күні сенбіде 29 қараша бұл өте ерекше энергияға толы болады. Бұл күн өйткені Нептун планетасының әсері күшейеді, рухани деңгейдегі сезімталдық арта бастайды. Сіз бұрын байқамаған белгілерді байқауыңыз мүмкін. Ал көретін түстеріңіз маңызды хабар жеткізуі мүмкін сізге. Яғни түс арқылы белгі алуға болады. Ескі байланыстармен немесе өткендегі адамдармен түйін шешілетін уақыт келеді. Меркурий планетасының тура қозғалысқа оралуы, яғни егер де бұған дейінгі немесе қараша айының жұлдызнамасын қараған болсаңыз, Меркурийдің 9-нан 29 қарашаға дейін ретроградта, яғни артқа жүретінін білетін боласыз. Қазір 29 қарашадан бастап Меркурий тура қозғалысқа қайтады. Сондықтан жоспарланған істердің айқындалып, алға жылжуына мүмкіндіктер келе бастайды. Кешкісін бұл күні күтпеген хабар немесе жаңалық аласыз. Және 7 күні жексенбіде 30 қарашада бұл күн аптаның ең күшті әрі тағдырлы күні болады. Кейбір адамдарға әсіресе Венера мен Уран планеталарының бір-бірімен оппозициясы қаржы және махаббат саласында күтпеген оқиғалар туындатады. Ай планетасы тоқты белгісіне ауысып, батыл қадам жасауға, бұрын кейінге қалдырған істе нүкте қоюымызға мүмкіндіктер әкеледі. Ал кешке қарай Венера планетасы мерген белгісіне өтеді. Бұл біздің өмірімізге жеңілдік, еркіндік және жаңа қуаныш сезімін әкеледі. Бұл күні қабылдаған шешімдер өте ұзаққа созылатын әсер қалдырады. Әрбір белгіге тоқталсақ, тоқтыларға бұл аптада алға жылжуыңыз айқын сезілетін болады. Көп істерде, өйткені ұзақ уақыт бойы күткен мақсаттарыңыз қайта жандана бастайды. Сәрсенбі күні келіссөз немесе маңызды әңгіме өте сәтті өтеді. Ал жексенбі күні сіз күтпеген жаңа бағытқа бұрылуыңыз мүмкін. Жұмыс саласында жаңа мүмкіндіктер туады, және сіз оны дұрыс пайдалана аласыз. Ұзақ уақыт бойы табысқа жетесіз. Қаржы жағынан да табыс әкелетін ұсыныстар болады, бірақ оны асығыс шешпеген дұрыс. Сізге батыл әрекет етуге болады бұл аптада, бірақ эмоциямен шешім қабылдаудан аулақ болыңыз. Торпақтар үшін бұл апта сіздің тағдырыңызда үлкен ықпал ететін өзгерістер кезеңі. Өйткені Уран планетасы сіздің белгіңізде белсенді болады. Қаржы саласында күтпеген шығын немесе тосын табыс болуы мүмкін. Сондықтан қаржылық жоспарды мұқият бақылау қажет. Сезімдік қатынастарда тұрақсыздық болады, бірақ бұл сіздің шынайы қалауыңызды түсінуге мүмкіндік береді. Жұмыста жаңа міндет немесе өзгерістер пайда болады, және бұл сіз үшін ұзақ мерзімді перспектива береді. Апта бойы эмоциямен емес, салқын оймен әрекет ету маңызды болады. Егіздерге бұл апта байланыс пен ақпаратқа толы. Сондықтан қарым-қатынас, жазу және келіссөздер өте жақсы жүреді. Меркурий планетасының тура қозғалысқа оралуы сізді бұрын шатастырып жүрген сұрақтарға нақты жауап алуға көмектеседі. Сәрсенбі күні жаңа жоба бастауға немесе бұрыннан келе жатқан мәселені шешуге керемет мүмкіндік туады. Жұмыс пен оқу саласында алға ілгерілеу байқалады. Ал жексенбіде күтпеген жаңалық аласыз. Өзіңізге сенімді болыңыз, бірақ асығыстықпен шешім қабылдамаңыз. Шаяндарға бұл апта бойына сіздің эмоциялық әлеміңіз өте белсенді болады, өйткені Ай планетасы мен Нептун планеталарының әсері күшейеді. 28-29 қараша күндері интуицияңыз ерекше жетіліп, түсіңіз арқылы маңызды хабар аласыз.
отбасылық мәселелерде шешуге жақсы уақыт келеді және жақындарыңызбен араңызда жылы түсіністік сезімі орнайды. Рухани өсу және жан жарасын емдеу үшін қазір өте қолайлы кезең. Өзіңізді тым оқшаулауға жол бермей, сезімдеріңізді басқалармен бөлісуге тырысыңыз. Арыстандар. Арыстандар, сіздің шығармашылық қабілетіңіз бен романтикалық энергияңыз айрықша күшейетін болады. Бұл кезеңде сәрсенбі күні серіктесіңізбен немесе жақын адамыңызбен маңызды әңгіме шынайы жақындасуға себеп болады. Ал жұма күні ерекше романтикалық көңіл күй орнап, шабыт келеді. Аптаның соңында сезіміңіз күрт өзгеруі мүмкін, сондықтан серіктесіңізбен ашық сөйлескен жөн. Қаржы саласында сақтық қажет, өйткені күтпеген шығын болады. Бикештер. Бикештер, бұл апта сізге үй, денсаулық және күнделікті шаруаларды реттеуге айрықша мүмкіндік әкеледі. 25-26 қараша күндері жұмыстағы процестер жеңілдеп, сіз жоспарлаған істі нақты жолға қоя аласыз. Жұма күні интуицияңыз нық болып, бұрын түсініксіз болған мәселелер анықталады. Ал жексенбіде күтпеген жаңалық немесе ұсыныс келеді. Өзіңізді шамадан тыс сынға алмауға тырысыңыз, өйткені перфекционизм апта соңында сізді әбден шаршатуы мүмкін. Таразылар. Таразыларға бұл апта сіздің серіктестік пен қаржылық салаңызды ерекше қозғайды. Венера мен Уранның қарсы әсері қатынаста, қарым-қатынаста күтпеген бұрылыстар әкеледі. Сондықтан сабырмен әрекет ету өте маңызды болады. 26 қараша күні татуласу, келісу және терең әңгіме үшін өте жақсы күн. Жұма күні шығармашылық пен сұлулық саласындағы жобалар жақсы нәтиже береді. Аптаның соңында сіз қарым-қатынаста немесе жұмыста маңызды шешім қабылдайсыз. Саршаяндар. Саршаяндар, Венера планетасы сіздің белгіңізден кетіп, сіздің өміріңіздегі ауыр эмоционалды кезеңді аяқтайды. Бұл аптада сіз жан әлеміңізді тазартып, өткеннің ауыр энергиясынан арылатын боласыз. 25-28 қараша күндері терең әңгімелер, психологиялық түсінік және шынайылыққа жол ашылады. Жексенбі күні сіздің сезіміңіз күтпеген бағытқа өзгеруі мүмкін, және бұл жаңа деңгейдегі шынайылықты әкеледі. Өткенді қазбауға тырысыңыз, өйткені жаңа энергия сізді алға ғана жетелейді. Мергендер. Мергендерге апта соңында Венера сіздің белгіңізде өтеді. Сіздің өміріңізге жеңілдік, махаббат және шабыт әкеледі. Сәрсенбі күні жұмыс пен жоспарлау жақсы жүреді, ал жексенбі күні күтпеген ұсыныс немесе жаңа таныс болуы мүмкін. Саяхатқа шығуға немесе жаңа оқу бастауға өте қолайлы уақыт. Өзіңізге сенімді болыңыз, бірақ артық шығыннан сақтаныңыз. Бұл аптада жаңа бір үлкен мақсат айқындала бастайды. Тауешкілер. Бұл апта сіз үшін жұмыс, міндет және жауапкершілікке толы болады. 24 қараша күні өнімділік жоғары болып, сіз көп істі қысқа уақытта шешесіз. 28 қарашада құжаттар мен ресми мәселелер оң шешімін табады. Жексенбі күні жұмыс пен қаржы саласында жетістікке жетесіз. Өзіңізге тым қатал болмауға тырысыңыз, өйткені эмоцияны басу шаршатуы мүмкін сіздің өзіңізді. Суқиғыштар. Бұл ай планетасы сіздің белгіңізде болған кезде көптеген жаңа мүмкіндіктер, жаңа байланыстар және шабыт пайда болады әрине. 25-26 қараша күндері сіздің әлеуметтік өміріңіз жанданып, жаңа адамдармен танысасыз. 29 қараша күні рухани тұрғыда маңызды түсінік немесе бір белгі алатын боласыз. Жексенбіде күтпеген жаңалық сіздің жоспарыңызды өзгертеді. Қарым-қатынас пен достық саласы айтарлықтай күшейе түседі. Және балықтар.
балықтар 28-29 қараша күндері сіздің ең қуатты, ең интуитивті күндеріңіз болады. Бұл күндері сіз өз ішкі әлеміңізді терең түсініп, сезімдеріңізді ашық қабылдайсыз. Сізге шығармашылықпен айналысу, медитация жасау және рухани тәжірибелерге кірісу өте пайдалы болады. Жексенбі күні өміріңізде жаңа шешім қабылдау мүмкіндігі келеді. Өзіңізді иллюзияға бермей, шынайылықты сақтауға тырысыңыз. Құрметті көрермендер, күздің соңғы күндері сізге жасалған істердің берекесін әкелсін деймін. Алда қыс уақыты келе жатыр, және мерекелердің кереметтігін бірге қарсы алайық, бірге анализ жасайық. Сондықтан тағы да кездескенше арнаға жазылыңыз.